Армыстар, құрметті телекөрермендер, эфирде ғаламтор бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ақбота Биахмет. Біз сіздермен ғаламтордағы оқиғаларға шолу жасайық. Семейліктерді өткен аптада қандай жағдайлар қызықтырған екен. Олай болса, әлеуметтік желіні бірге ақтарайық. Қаламызда республика күніне орай бір тудың астында атты автошеру өтті. Мерекелік автошерудің басты атрибуты мемлекеттік ту болды. Автоколонна халқаралық Абай әуежайынан басталып, арена спорттық кешеніне дейін жалғасты. Автошеруге 40 жеңіл автокөлік пен 80 ерікті қатысты. Еліміз заман, жұртымыз тыныш болсын. Жаса семейім, абай елім. Көк туымыз желбіреп, елтаңбамыз тұғырдан таймасын. Жаса қазақ елі. Семейліктер ұлттық мереке республика күнін жоғары деңгейде атап өтті. 25-ші қазан таңның атысымен барлық алаңдарда ұйымдастырылған мерекелік іс-шаралар кешке орталық алаңдағы үлкен концертпен жалғасты. Мерекелік кеш қонақтары қазақ эстрада жұлдыздары Алашұлы тобы мен Ерке Есмахан болды. Салтанатты шара әдемі отшашумен аяқталды. Күшті болды. Керемет, рахмет. Сондай-ақ республика күніне орай қаланы көркейту мақсатында қаламызға 2500-ден аса жас көшет отырғызылды. Аталған іс-шараға қаланың 200-ден астам белсенді азаматы қатысты. Оның ішінде Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов пен Абай облысы әкімі Нұрлан Уранхаев та болды. Алға Қазақстан. Аллаға шүкір, семейіміз көркейе берсін. Ел тірегі ұлылар мекенінің жалынды жастары. Дәл осындай ұранмен ауқымды челлендж ұйымдастырды. Челлендж арена спорттық кешенінің алаңында өтті. 3000-нан астам белсенді жастар қатысқан шарада Ескендір Хасанғалиевтің атамекен әні шырқалып, көк байрағымыз желбіреді. Керемет көріністі тамашалаңыздар. Армысыздар, құрметті қазақ елі, ел тірегі ұлылар мекенінің жалынды жастары. Біздің жастар Абай аңсаған кемел тұлға, шәкәрім өсиет еткен халқына еңбек қылатын жігерлі жастар. Республика күніне орай Шәкәрім университетінің жастарымен ұйымдастырылған челленджді Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті, Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университеті, Абай атындағы ұлттық педагогикалық университеті, Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті және Есенов атындағы Каспий мемлекеттік технологиялар және инжиниринг университетіне жолдаймыз. Шәкәрім шаңырағының жастары жасай берсін. Жасын жайбау, түкінен, көкілен, көкілен де. Көп алмайма, көп күле, маңдайымнан сыйпап өткен самалды таз.
қазағымна алақанау деп білем. Қайдан өрсен атан екен, көкейінде жата деген. Айта мемлекеттік мереке болып бекітілген республика күнін атамекен әнімен дәріптеу керемет іс-шара. Патриот жастар көп болсын! Жағымды жаңалықтарды тізіп болдық. Кезекті көңілге қаяу түсірерлік видеороликке береміз. Қаламыздағы университет аялдамасы маңында жеңіл автокөлік өртке оранған. Өрт неден қалай болғаны әзірге белгісіз. Алайда айтпағымыз мынау, құрметті телекөрермен. Темір тұлпарларыңызды күтіп, жолда абай болыңыздар. Өртке қатысты тағы бір келеңсіз жағдай. Жансая базарының жанында орналасқан кондитерлік дүкен ортқа оранды. Инстаграм желісінің қолданушысы Өттепаев 50 көшесіндегі ашық жатқан кәріс құдығының видеосын жариялады. Балалар түгелі ересек адамдар да кәріс құдығының ашық жатқанын көрмей, құлап кетуі мүмкін екенін жауаптылар ескермесе керек. Естір құлақ болса, біз көрсетеміз әрине. Бензинім бітіп жолда қалып қойып едім. Рахмет сіздерге. Полиция қызметкерлеріне дәл осындай алғыс білдірді видео авторы. Автордың сөзінше жолдың ортасында бензині таусылып тұрып қалған. Сол мезетте оған жол патрульдік полиция қызметкерлері көмекке келген. Бензинім қалып жолда қалып қойып едім. Бензинім бітіп. На 6-9-4 машинасын еміне қарсызды апшықты. Рахмет сіздерге. Осындайда риза боп қаласың ғой. Адам кершілік. Бағдарламаның соңын тың жаңалықпен аяқтаймыз. Ауған ескерткіші арқылы өтетін жолдарға асфальт төселуде. Әлеуметтік желіге жүктелген ақпарат легі осындай. Танымды ойлар, тұшымды пікірлер мен халыққа қажетті жаңалықты байқап қалсаңыз, бізбен бөлісіңіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.